Республики Таджикистан. Ал басты жекпе-жек. Паридун. Терминатор деген лақабаты бар. Паридун Адилов. Ахмат Таджикистан клубының спортшысы. Бұл жігіттің жалпы төл спорты базасы еркін күрес. Таджикистан Республикасының еркін күрестің спорт шебері. Өткен жылғы әскери самбадан Азия чемпионы деген атағы бар. Самбадан кешіңіздер спорт шебері. ММА-ден Таджикистан чемпионы. Бұл жігіттің рекорды 8 жекпе-жек, 5-еуінде жеңіске жеткен, 2-еуінде жеңіліске ұшыраса, бір жекпе-жекте тең түскен екен. Бір айта кетерлігі бұл көшпенділер айқасы турнирлерінің біріне қатысқан болатын. Дәл осы жергілікті жауынгер қазақстандық Жаслан Хасимовты ұтып кеткен болатын. Өте тәжірибелі жігіт, әсіресе күресте өте қауіпті. Октагонға беттелуде. Естеріңізге сала кетейін, бұл жекпе-жек көшпенділер айқасы промоушнның белдігі үшін өтеді. Бір белдікті Қазақстан өзінде алып қалды, ал енді екінші белдікте өзімізде қалады деп үміттенеміз. Ал енді Паридун Адилов октагонға аяқ басқасын. Өзіміздің жерлесіміз Шавкат Рахмоновты күтетін боламыз. Паридун Адиловтың лақабаты Терминатор. Естеріңізге сала отырайын. Демек, физикалық тұрғыдан мықты жігіт болар. Осы лақабат алған сол себепті болар. Шавкат Номад Рахмонов шақырылды. Номад, яғни көшпенді деген лақабаты бар. Бұл көшпендінің айқасы. Назарлаңызда әнші сәл сондай музыкалық үзілістен кейін оралатын боламыз. Қазағым, абыз дүлділім, емеңгер, нағыз білгірім, дәбім түрік, дәнім тонық тұғырым, ауыз бірлігім, ұмытпай отаным барын, ұлықтап адамын жалын, аналардың ақ сүті мен ардақтап, атаның қанын.
Қазарстаным, ұлт үшін қаламыштадың, өзгенікі таңсық емес тұрғанда. Өз арыстарым, санаңды адал ұстадың, тауарым, дала құштарым, жасай берші, жайнай берші Гүлістан, Қазақстаным. Даналарым ай, бізге мирас иманың мен сабырларың ай, қаранарым ай, тарихымның тереңінде тамырларың ай, көсемдерім ай, кедеңдерім ай, шешендерім ай, шеберлерім ай, өздеріңе батып тұғыр өреңдерің ай. Ал адам есімді әншінің орындауы келмесі патриоттық рух беретін ән. Дәл осы әнмен Шавкат Рахмонов октагонға аяқ басты. Бұл жігітте өз қарсыласы сияқты 8 жекпе-жек өткізген болатын, бірақ соның барлығында жеңіске жеткен. Қазақстандағы ең жақсы сондай бір кәсіпқойдың жақсы келе жатқан проспекттердің бірі, M1 Global Promotion-дегі белдікте басты үміткердің бірі, өз салмағындағы бұл 77.1 келі салмақ. Естеріңізге сала отырайын, ең алғашқы Қазақстан чемпионы деген атағы бар, Қазақстан атынан әлем чемпионы деген атағы бар. Бұл жігіт небәрі 18 жасында Ресейдің Санкт-Петербург қаласында сондай бір үлкен сенсация жасап әлем чемпионы атанған болатын. Одан кейін екі мәрте әлем чемпионаттарының финалына жолдама үлгерді. Бірнеше мәрте Азия чемпионы деген атағы бар. Представитель Республики Таджикистан. Весовая категория 77. Алғашқы жаттықтырушысы қарағандылық Владимир Папанов Владимир Николаевич. Шавкат Рахмонов Қарағанды әскери самбо мектебінің түлегі. Қазіргі таңда Көкшетау қаласында тұрып жатқан, дәл сол аймақтың атынан өнер көрсетіп жүрген спортшы. Дәл осы көшпелілер айқасы 10 турнирінің белдігі үшін сайысқа түсетін болады қазір. Яғни назарларыңыздағы Шавкат Рахмонов, көптен бері күтіп отырған жекпе-жек. Венгриядан арнайы шақырылған төреші. Touch gloves, step back, good luck. Барлығы дайын жекпе-жекке. Ready? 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 Fight! Run long! Ал ендеше бастаймыз. Лоу-кик. Бәрін көріп тұр Шавкат. Ал ақырында түнде Шавкат өз қарсыласын ақыстыруда. Октагонға қарай кеңістікті жаулап алуды. Әрине, күрестен шыққан жігіт болғаннан кейін бұл сәл жақындаудың амалын іздестіруде. Шавкаттың алғашқы қадамдарын күтуде, қалай шабуыл жасайтынды бейімделіп аяққа кіру немесе клинчке кіру әдістерін іздейді. Сақ болу керек әрине. Міне тағы бір соққы. Әзірше Шавкат барлығын көріп тұр. Өте жақсы қимылдауда. Міне кеңістікте жақсы, кеңістіктен айыруда. Міне тәжік жауынгерін. Зал өте шулы қолдауда Шавкатты. Бұндай қолдаудан әрине, қолдаудан кейін әрине жеңілуге болмайды. Әзірше спортшылар асығар емес. Ал алғашқы сондай бір сәт. Екі жақты соққыға барған бірінші лоу-кик, тағы да
өткізіп алды. Міне өзі де тигізіп үлгерді. Керек жоқ бұлай жүгірудің әрине. Тым асығыс болып кетті бұл жерде Шавкат. Бірақ тиді соққысы. Дәл тиді соққысы. Қолдары өте мықты екен тәжік палуанның. Міне сондай бір дәл соқпаса да өте жойқын. Сырт көзге жойқын көрінеді. Ал тік тұрып айқасуда Шавкат әл сенімдірек әрине. Бұл жігіт оған қарамасын, бұл жігіт жан жақты. Кез келген аспекті де өзін көрсете алады. Ал Фаридун күрестен шыққанына қарамастан әзірше күресудің амалын зестір жүрген жоқ. Міне тағы бір соққы. Міне алғашқы клинш. Толықтай клинш алғашқы. Бұл жерден соққы жасауға тырысады әрине. Лақтыру әдісін. Кеудеден асырып лақтырмақшы болған, бірақ соңына дейін жеткізе алмады. Бэкмаунт болуы мүмкін бұл жерде. Әзірше сауатты қорғануда Шавкат. Сәл ғана қалды. Жаңа өз қарсыласын. Шавкаттың арқасын алып кетуге. Сауатты қорғануда. Тағы соққы міне. Міне, дәл осындай сәттерді қолданып қалу керек, осы соққы жасап жатқан кезде көп ашылады. Тәжік спортшысы әзірше соны қолдан алмай жатыр Шавкат. Бірақ бәлкім алғашқы раундта ондай бір нұсқауда болмаған шығар, жаттықтырушыларынан асығар емес. Байқасаңыздар Шавкат жай ғана басып кеңістіктен сондай бір ығыстырып бұрышқа қарай ығыстыруда. Міне тізеден соққы тиді, бірақ енді бұл жерде қорғану керек. Жақсы, беруге болмайды тейкдаун. Жарайсың, өте жақсы. Ал бұл еркін күрестен спорт шебері, естеріңізге сала кетейін. Соған қарамастан міне Шавкат бірнеше мәрте сауатты қолдана білді. Раундтың аяқталуына 30 секундтай уақыт бар әлі. Міне тағы да бір мәрте тіземен соққы. Тейкдаун жасауға тырысады әрине бұл жерден. Міне бэкмаунт болуы мүмкін, кеудеден асырып лақтырмақшы болған. Өте сауатты қорғануда. Жарайсың, міне бұрылып та үлгерді. Міне тағы бір соққы тіземен. Ал енді өзі кереме жоқ. Раунд өкінішке орай аяқталып қалды. Міне нағыз Шавкаттың мәнері, кез келген аспектіде өнер көрсете алады бұл жігіт. Керек болса еркін күрестен спорт шеберінде де арқаға жатқызып қойып сабай алады. Ал дәл осы соңғы сәттегі тейкдаунның арқасында бәлкім осы раунд Шавкаттың еншісінде кетер. Өзіне сенімді қимылдауда Шавкат. Әр қимылы сондай бір қимылын ойланып істейді. Міне қараңыздаршы, бірнеше мәркін жерден жұлып алып кеудеден асырып суплекс жасамақшы болған болатын. Бірақ Шавкат өте сауатты қорғануда. Баян Жангалов пен Кирилл Якимович назарларыңызда. Шавкаттың жаттықтырушылары. Шавкат чемпион! Ал қазір бағыт нұсқау берілгеннен кейін екінші раунд басталып кетеді. Е, октагонның канвасында су жоғын тексеріп біліп алғаннан кейін жалғасады жекпе-жек. Зал өте қызу қолдауда Шавкатты. Шавкат!
Екінші раунд. Ал Шавкат өз мәнерін өзгерте емес, міне. Сондай бір кішкентай қадамдарын ығыстыруға тырысуда. Бұл жерде тейкдаун болған жоқ, өзі құлап қалды, бірақ соның өзінде міне тәжік спортшысы қазір қарсыласының үстінде. Өте ыңғайлы позиция. Соққы жібермеу керек бұл жерде қорғаны. Әзірше сауатты қорғануда. Свип болмай қалды. Шапкаттың орындауында бэк маунтқа әрине оңайшылықпен жібере қоймайды бұл жерде. Соққы жасатуға да болмайды. Өте сондай кері әсерін тигізуі мүмкін алдағы уақытта. Ал Кимураға шығу мүмкіндігі бар. Шықпаса да аударуға болады былай қарай. Ай, жарайсың. Иә, былай қарай болады аударуға. Міне, свип бар, енді ауырту әдісіне көшті. Толықтай Кимура бар бұл жерде, әттең. Иә, сытылып шығып кетті. Ал енді қазір Шавкаттың орнында тейкдаун. Соңына дейін. Жоқ, соңына дейін жеткізе алмады, әзірше сондай бір нейтралды позиция. Керемет свип жасап жаңа ғана Шавкат шығып кеткен болатын. Зеден земен соққы бастан. Тағы бір соққы, ондай соққы бар. Ережеге сай емес, сол себепті төреші бұл жерде қарап отыру керек. Міне, аяққа тұрып үлгерді, ал енді жекпе-жек. Дәл осы мәнерде жалғасатын болады. Иә, сәл бір шаршағандай кейіп танытады тәжік палуаны. Алдағы уақытта көріп отырамыз әрине. Сәл жылдамдығы түскендей болды. Әрине, бұндай үлкен бұлшықеттерге ауа қажет. Шавкат болса асығар емес. Міне клинч. Өзі кірді, міне клинчке алғаш кіреді. Бұған дейін тек қана аяқта тұрып істеген болатын. Қорғана білді тәжік палуаны. Тағы да клинч. Өте көп күш жұмсады Фаридун. Дәл осы күрес әдістеріне тейкдаун жасауға тырысты. Қаншама клинч, оның бәрі күш әрине. Міне, өте жақсы қарсы алуда Шавкат. Өзінің қол аяқ ұзындығын қолдана білуде, өте сауатты қолдана білуде. Сәл де болса басымдық бар дәл ұзындық, аяқ қолының ұзындығында. Соны міне өте дұрыс қолдана білуде, әсіресе алдың қолмен байқасаңыздар. Керемет, екі соққы тиді, аяғы тайып кетті бұл жерде тағы да Шавкаттың. Иә, енді бұл жерде сәл жылдамырақ қимылдай бастаған сияқты болды. Өткізіп алды бірнеше соққы. Клинчқа жібере қоймас Шавкат. Бір минут қалды раундтың аяқталуына. Дәл осы бір минутты өткізіп алды соққы. Қауіпті сәт бұл жерде. Не болса да шыдау керек бір минут соңына дейін. Жинақы көрінеді. Е, гард жиналу керек әрине, соққы жасатуға болмайды бұл жерде. Қолдарын фул маунт. Өте қауіпті сәт. 30 секунд бар раундтың аяқталуына. Шыдау керек Шавкатқа, шыдау керек. Бұл жерде беруге болмайды. Соққы жасатуға болмайды. Өте қауіпті сәт. Иә, шаршады тәжік палуанда. Міне, өте сондай сылбыр қимылдауда. 10 секунд уақыт бар. Қорғану керек.
Я есть, брат, жигандай болды, бұл жерде Шавкат, өкінші көрей, өткізіп алды. Ауырту әдісіне, жоқ, уақыт аяқталды. Өте қауіпті сәт, жанкерлер тіпті орындарынан түрегіліп кетті, бұл жерде әрине. Уайымдаймыз, қобалжимыз өзіміздің жауынгер үшін раунд аралығында өз есіне келеді деп үміттенеміз енді әрине. Өте жақсы сол дәл Шавкаттың сценариімен келе жатқан раунд әп сәтте бір соққының арқасында 360 градусқа түбегейлі бұрылды да кетті. Енді үшінші раундты не болса да Шавкат өз еншісіне жазу керек. Міне қазір соққын өткізіп алған сәтті көрсету керек бізге. Қалай ғана шыдады бұндай соққын аяқтары. Міне аяқтарының қимылын көресіз қазір соққы өткізіп алған жерде. Міне қалай ғана шыдады. Енді бітті деген жерден жарайсың шыдап. Раундты шыдап шықты. Я, Фаридун Одилов осал жігіт емес. Өз нөмірін өте үшін келген емес. Бұл жігіт белдікті алу үшін келген. Терминатор лақабатын толықтай ақтауда қазір. Қаншама шаршады деп жатса да, міне сондай бір соққы, жойқын соққы жасауға күш тапты. Сол себепті бұл жігіт соңғы сәттерге дейін қауіпті. Абай болу керек, сақ болу керек Шавкатқа. Ал ендеше соңғы раунд. Үшінші раунд. Я, біраз есін жиғандай көрінет бұл жерде Шавкат. Өзі де түсінуде, не болса да осы раундты өз еншісіне жазып кету керек. Мүмкін болып жатса әрине уақытынан бұрын аяқтау керек. Тейкдаун! Мүмкіншілік бар. Жоқ, астына өзі түсіп қалды. Тұрып үлгерді. Я, аяқта жүріп жекпе-жекті жалғастырған. Дұрыс болар бұл жерде Шавкатқа асығудың керегі жоқ. Әсіресе соққы жасаған кезде Фаридун өте сондай көп қателіктер жасауда, соны қолдана білу керек Шавкатқа. Лоу-кик. Я, шаршады екі спортшы да. Қимылдары алғашқы раундтағыдай жылдам емес. Ал зал болса қолдауда Шавкатты, рухтандыруда. Істеу керек өзіне, иә. Міне апперкот, жарайсың, дәл осындай контрадістер керек. Зеден керемет қылқындыру әдісіне көшті. Аудару керек бұл жерде, тым болмағанда гард жауып. Жарайсың. Дземен міне жаңа бір апперкот тиіп үлгерді. Дземен соққысын тигізді. Дәл осындай мәнерде қимылдау керек. Қалған уақытта жеңіс қалтада болады егерде дәл осы тактиканы ұстанатын болса. Соққы жасаған кезде көп ашылып қалып жатыр. Міне өзі өткізіп алды. Клинч тым оңай. Клинчқа кіруде бұл жерде Шавкат. Соққы жасау керек, өткізіп алды жаңа арқасымен бұрылған кезде. Сондай тактикалық қателік. Е, міне шаршады. Соңына дейін жеткізу керек енді Шавкатқа. Жоқ, клинчқа баруға болмайды, соққы керек. Клинчті тым көп сондай бір демалуға мүмкіншілік беруде бұл жерде Шавкат. Е, өте ауыр кездесу. Соққы. Жоқ, ондай тым қауіпті бұндай соққыларға бару. Сәл ойланып істеу керек бұл жерде. Соққы. Дземен соққы жасап көреді бұл жерде. Ай, жарайсың. Керемет тейкдаун. Full mount. Ал енді мүмкіншілік бар уақытынан бұрын жекпе-жекті аяқтауға.
бір қолмен басын итеріп соққы жасау керек. Қапасы шығып кетті бұл жерде. Иә, құттықтаймыз қазақ елі екінші белді Қазақстанда қалатын болды. Өте ауыр кездесу Шавкат үшін. Сондай бір мінезіне тексеріс бұл емтиханды өте сәтті тапсырды. Құтты болсын қазақ елі, құттықтаймыз. Екінші белді қазақ еліне қалады. Драмаға толы жекпе-жек. Жарайсың, Шавкат, жарайсың. Өте эмоционалды жекпе-жек. Бұндай жекпе-жектен әрине қуаныш екі есе. Екінші раундта бәрі бітті дегендей сәт келіп еді. Нокдаун болды, барлығымыз қобалжып едік. Міне, үшінші раундқа жиналып шығып, уақытынан бұрын аяқтады жекпе-жекті. Ешқандай сөз болмайтындай. Қарсыласының қарсынан бұл техникалық нокаут қазір текдаун болған сәтті көрсетеді бізге. Дәл сол текдаун техникалық нокаутқа келген болады. Міне, апперкот Шавкаттың орындауындағы. Міне, дземен іштен тиген соққысы. Міне, жаңағы өте тамаша ұстап алды. Сондай контрәдіс қолдана білді. Дземен секірген сәт. Өте қауіпті сәт Шавкат үшін. Қарсыласының астында қалып қоя жаздады. Міне, фул маунттан жасаған соққылары. Ал назарларыңызда Шавкаттың белдігі спортсмен айқасы. Өздеріңіздің көздеріңіз куә болғандай бүгін кереметтей жекпе-жек өтті. Соңғы жекпе-жегі көшпенділер айқасы белдігі үшін. Құттықтаймыз қазақ елі, құттықтаймыз Шавкат Рахмоновты. Жарайсың. Техникалық нокаут үшінші раундта. Фаридун Адиловқа да сондай бір сыйластық білдіру керек. Назарларыңыздағы бүгінгі кештің қаһарманы өте мықты жігіт, осал емес.